Биыл Қазатым өнеркәсіп компаниясының табысы былтырғымен салыстырғанда 2,5 есе артық. Бұл сәтті жүзеге асып жатқан трансформация бағдарламасының нәтижесі. Бүгін компания өкілдері ақпараттық күн ұйымдастырып, 2016 жылы қол жеткен жетістіктерін қорытындылады. Осы шараға әріптесім Дариға Ташенова да қатысты. 2014 жылы Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы трансформация бағдарламасын бекітті. Оның құрамындағы Қазатым өнеркәсіп компаниясы да бұл ауқымды шарадан тыс қалған жоқ. Ағымдағы жылы Қазатым өнеркәсіп еліміздің атом саласын дамытатын бірқатар маңызды жобаларды іске асырды. Атом станцияларына арналған ядролық отын шығаратын зауытты құрылысын бастады. Бұрын кезде біз тек қана табиғи уран сататын болдық. Енді завод салғаннан соң біз нағыз жоғары технологияларын бизнеске, нарыққа ұсынамыз. Трансформация шеңберінде компанияның басты мақсаты шығындарды қысқарту және табысты ұлғайту. Ол үшін өндірістің өзіндік құнын төмендетіп, оны автоматтандыруға, маркетинг қызметін күшейтуге басымдық беріліп отыр. Мысалы, осы жылы компания құрамынан 20 бейінде емес кәсіпорындар шығарылды. 2025 жылға қарай Қазатым өнеркәсіппен 136 миллиард теңге кіріс әкеледі деп жоспарланған. Оның 30 миллиарды сатып алуларды әртараптандыруға, ал 45 миллиарды өнеркәсіпті автоматтандыруға тиесілі. Сайып келгенде бұл еліміздің экономикалық ахуалына да оң әсерін тигізері анық. Трансформация аясында 26 жоба бекітілді. Компания оларды жүзеге асыруды 2018 жылы аяқтауды жоспарлап отыр. Қазатым өнеркәсіп басшылығы бүгін алда тұрған барлық міндеттерді орындайтын атап өтті. Дариға Ташенова, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24, Астанадан.